Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі тақырыбымызда жасанды интеллект қайда қолданылады? Жасанды интеллект қазіргі заманғы технологияның ең қарқынды дамып келе жатқан саласы. Ол шешім қабылдау, үйрену, болжау, тіл өңдеу және көру секілді адам қабілеттерінің модельдеу арқылы түрлі салаларда кеңінен қолданылады. Бұл технология тек ғылыми зерттеулерде ғана емес, күнделікті өмірде де тиімді пайдалануда. 20 ғасыр жасанды интеллект дәуірі. Бүгінгі таңда жасанды интеллект технологиялары өмірдің барлық саласында қолданылады. Медицинадан бастап көлікке, білімнен бастап өнерге дейін. Жасанды интеллект тек есептеу құралы емес, ол адамның шешім қабылдауын, ойлауын, үйренуін модельдейтін жүйе. Осы лекцияда біз жасанды интеллект қайда және қалай қолданылатынын жан-жақты қарастыратын боламыз. Медицина саласындағы жасанды интеллект. Жасанды интеллект денсаулық сақтау жүйесін түбегейлі өзгертіп отыр. Диагностикада компьютерлік томография және рентген суреттерін талдау арқылы ауруды ерте анықтайды. Генетикалық зерттеу қуалайтын ауруларды алдын ала болжай алады. Хирургиялық роботтар күрделі операцияларды жоғары дәлдікпен орындайды. Телемедицина дәрігердің көмегін қашықтан алуға мүмкіндік береді. Дәрі жасау жаңа дәрілердің формуласын есептеу үшін қолданылуда. Мысалға алатын болсақ, Google DeepMind компаниясының жасанды интеллект көз ауруларын ерте кезеңде 94% дәлдікпен анықтайды. Қаржы саласындағы жасанды интеллект. Банктер мен сақтандыру компаниялары жасанды интеллекттің қаржылық операцияларда белсенді қолданады. Тәуекелді болжау және алаяқтықты анықтау. Клиенттерге қызмет көрсету. Боттары тәулік бойы жұмыс. Инвестиция талдауы. Жасанды интеллект нарықтағы үдерістерді есептеп, шешім қабылдауға көмектеседі. Кредиттік рейтингті бағалау. Клиенттің төлем қабілетін автоматты түрде бағалайды. Мысалы, Каспий KZ, Халықбанк сияқты қазақстандық жүйелерде жасанды интеллект клиент мінез құлқын талдау үшін қолданылады. Білім беру саласындағы жасанды интеллект. Білім беру жүйесінде жасанды интеллект оқыту процесін жекелендіруге және тиімді етуге көмектеседі. Ақылды оқыту жүйесі әр студенттің білім деңгейіне қарай тапсырма береді. Онлайн платформалар, Coursera, Khan Academy секілділер жатады. Онлайн платформалар жасанды интеллект арқылы студенттің қателерін талдап, кері байланыс береді. Бағалау жүйелері автоматты түрде тест нәтижелерін талдайды және оқушының даму қарқынын бақылайды. ChatGPT секілді модельдер студенттерге эссе жазуда, есеп шығаруда көмекші құрал ретінде қызмет етеді. Мысалға алатын болсақ, Қазақстанда IT университеті және Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті жасанды интеллект білім беру жүйесіне енгізуде. Көлік саласындағы жасанды интеллект. Көлік саласындағы жасанды интеллект. Жасанды интеллект көліктердің қауіпсіз және тиімді жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Автопилот жүйелері. Мысалға алатын болсақ, Tesla,
Waymo бұндай сияқты компаниялар адамсыз басқарылатын көліктер жасап жатыр. Келесіде жол қозғалысын болжау. Жасанды интеллект кептелістерді алдын ала есептейді, қозғалысты оңтайландырады. Логистикада жеткізу маршрутын қысқартып, уақыт пен отын үнемдейді. Мысалы, Алматы мен Астанада кейбір такси жүйелері жасанды интеллект арқылы бағытты болжайды және жақын көлікті автоматты түрде таңдайды. Келесі кезекте өнер және мәдениеттегі жасанды интеллект келетін болсақ, жасанды интеллект шығармашылық салаларда да белсенді қолданылады. Музыка жазу сияқты жүйелерге жаңа ойын жасайды. Көркем сурет салу саласы, кино мен видео, сценарий, монтаж эффекттерді жасауға қолданылады. Мәтін жазу, ChatGPT сияқты модельдер өлең, эссе, мақала жаза алады. 2023 жылы жасанды интеллект салған картиналар халықаралық көрмелерге қойылып жатыр. Қауіпсіздік және құқық саласындағы жасанды интеллект. Смарт қалалар жүйелерді көше жарығы, көлік қозғалысы, коммуналдық қызметтер автоматты түрде реттеледі. Қоғамдық қауіпсіздік, бейне бақылау камералар адамның жүзін таниды, қылмыстың алдын алады. Құжат айналымы мен қызмет көрсету, электронды үкімет жүйесі жасанды интеллект арқылы оңтайландырылады. Киберқауіпсіздік, жасанды интеллект желілік шабуылдарды анықтау және алдын алу үшін қолданылады. Ол деректерді күмәнді әрекеттерді байқап, қауіп төнген кезде жүйені қорғайды. Жасанды интеллекттің болашағы мен этикасы. Жасанды интеллект адамның өмірінің әр саласында әсер етіп жатқан қуатты құрал. Ол тиімділік пен қауіпсіздікті арттыруға, адамның күшін үнемдеуге мүмкіндік береді. Алайда этикалық және мәселелер назарда ұстау маңызды. Болашақта жасанды интеллект барлық салаларда кеңінен қолданылады және оның рөлі арта түседі. Мынау студенттер, сіздерге бақылау сұрақтары. Осы сұрақтарды қарастырып келіңіздер. Қорытындылай келе, жасанды интеллект адам өмірінің барлық саласында қолданылатын әмбебап құрал. Ол тек тиімділікті арттырып қана қоймай, жаңа мүмкіндіктер ашады. Бірақ жауапкершілікпен және этикалық тұрғыдан дұрыс пайдалану маңызды. Жасанды интеллект бұл технология емес, адамзат болашағына жасалған инвестиция. Құрметті студенттер, сау болыңыздар. Келесі